Қайырлы күн, құрметті көрермен. Абылай Қалдарбек YouTube каналына қош келдіңіз. Бүгінгі тақырып балалардағы цитомегаловирусты инфекция, жалпы торч инфекциялар, оның ішінде біз Эпштейн баранында қозғайтын боламыз. Егер сіздің балаңызда осы нәрселер болса, немесе осы тақырып сізге қызықты болса, видеоны аяғына дейін көріңіз. Түрлі пайдалы ақпаратты осы видеода біз сізбен бөлісетін боламыз. Ал видео басталмас бұрын міндетті түрде арнаға жазылып, лайк басыңыз. Видео барысында сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазып кетсеңіздер болады. Внутриутробный инфекциялар жалпы жатыр ішінде балаға қалай жұғады, оған қай инфекцияларды жатқызамыз, тақырыбымыз жалпы осыдан бастайық. Бірінші кезекте жатырішілік инфекцияларға бізге токсоплазмоз жатады, Эпштейн бара жатады, цитомегаловирусты инфекция жатады, вирус простого герпеса тоже внутриутробно беріледі. Яғни анадан жүктілік кезде балаға берілетін инфекция тобы. Бұлардың қауіпі қандай? Бірінші кезекте жалпы торч инфекциялар, яғни жатыр ішілік инфекциялардың барлығы баланың дамуын тежейді. Бұл егер сіз бірінші триместрдегі периодтан өтіп өткен болсаңыз. Ол қалай? Яғни сіз жүкті кезде бірінші триместрде бала 12 аптаға дейін егер зақымдалатын болса, бұл өз кезегінде баланың замерший плод немесе выкидыш сіздің жүктілігіңіз аяғына дейін бармауы мүмкін. Ал егер екінші триместр, үшінші триместрлерде балаңызға осы инфекция сіз арқылы жұғатын болса, балада жүректегі ақаулар, жаңағы біз айтамыз, ДМПП, ДМЖП, открытый овальный окнолар, яғни жүрекше қарынша аралық перделердегі дефекттер болуы мүмкін. Одан басқа балада түрлі неврологиялық симптоматикалар, гипоксиямен туылу, бала көгеріп туылу, туылған кезде жыламай туылып жатады кейбір балалар. Осының барлығы осы вирустан келеді. Кейбір балалар тіпті, мысалға, вроде бала жақсы туылды, беременность өтті, алдағы уақытта ол балаға ДЦП қойып жатады. Бала гиперкинездер, аяқ қолдарының тырысулары, судорогілер, түрлі неврологиялық симптоматиканың барлығының негізгі себебі осы вирус болуы мүмкін. Енді сіз жүктілік кезде жатыр ішілік инфекциядан мүмкіндігінше қандай профилактика қолдансаңыз болады? Айта кетейік. Біріншіден сіз жүкті кезде міндетті түрде гемоглобинді тұрақты деңгейде ұстап отыруыңыз қажет. Егер гемоглобин төмен болатын болса, сіз балаңыз гипоксияға ұшырайды. Адам ағзасында жалпы гемоглобин бізде оттегіні тасымалдайтын қанның компоненті. Ол сізде жетпеген компонент, ол балада міндетті түрде аз болады. Получается, баланың ағзалары оттегіге қанықпай туылады, гипоксия болады. Орталық жүйке жүйесі дұрыс дамымайды. Екінші кезекте жүктілік кезде мүмкіндігінше токсикозбен күрескеніңіз дұрыс. Кейбіреулер менде токсикоз ауыр жүреді, ауыр өтеді, тіпті 20 аптаға шейін токсикоз болады. Бұған дейінгі балаларында да болған деп аса көңіл аудармай жатады. Бұл дұрыс емес нәрсе. Егер сізде токсикоз болып жатса, қатты құсу болып жатса, өзіңізді қинаған сайын, қинап құсқан сайын іштегі балаға сіз зиян келтіресіз. Ол біріншіден сізде балаға кислород жетіспейді, екіншіден диафрагма әр құсқан сайын төмен түсу арқылы баланы қысатын болады. Ал енді одан басқа сіз жүктілік кезде міндетті түрде поливитаминдерді мүмкіндігінше қабылдап отыруыңыз қажет. Вирусты инфекцияларды бастан өткізбеуіңіз керек. Қарапайым тұмаудың өзі сіздің иммунитетіңізді түсіріп, сізде бар торч инфекциялар тобының санын, деңгейін жоғарылатады. Жалпы торч инфекцияның саны деңгейі жоғарылаған кезде не болады? Плацента арқылы ол балаға беріледі да, баланың жаңағы жоғарыда аталған шағымдардың барлығын алып келеді. Бұл инфекция адамның ағзасынан ешқайда кетіп қалмайды. Бұл инфекциялардың Эпштейн бара болсын, простой герпес болсын, цитомегаловирус болсын, барлығы ересек адамдардың 60-70%-ында бар. Ол сол вируспен ол адам өмір сүре береді. Ешқандай қарсы көрсеткіш жоқ. Получается, бірақ во время беременности иммунный система түсуіне байланысты бұл вирус күшейеді да плацента арқылы балаға өтеді. Енді бұны қалай сіз алдын ала аласыз? Жүктілік кезде мүмкіндігінше әр триместрде осы инфекцияларға қан тапсырып тұрғаныңыз дұрыс. Қан тапсыру арқылы сіз олардың санын, деңгейін, активностін анықтап отырасыз. Егер жоғарылаған болса, міндетті түрде оған қарсы ем алып, профилактикалық шара жасап, чтобы сіздің балаңыз сау болып дүниеге келуге жағдай жасауыңыз керек. Жалпы жүктілік кезде торч инфекция деген қандай анализ тапсырамыз, қайда тапсырамыз деген сұрақ туындауы мүмкін сізде. Енді торч инфекцияларға мен айттым, токсоплазмоз, краснуха, ветрянка, цитомегаловирус, Эпштейн баранында қазіргі уақытта осының тобына жатқызып жатамыз.
Оның барлығының сіз ИФА ПЦР түрін тапсыруыңыз керек. Мүмкіндігінше качествосында, количествосында тапсырғаныңыз дұрыс. Себебі сіз ол количество деген жерде сіз титр санын көресіз. Ол өсіп жатыр ма, көбейіп жатыр ма, жоқ сол сан деңгейінде тұр ма? Качествода сіз ол вирус сізде бар, жоқ, активный емес, осыны анықтайтын боласыз. Егер сұрағыңыз именно осы қай анализді қай уақытта қалай тапсырам деген түрде болатын болса, комментарийге жазыңыз. Әрбір комментарийді оқып, жеке-жеке барлығыңызға мүмкіндігінше жауап беруге тырысамыз. Енді қараңыз, ладно, сіз во время беременности сізден цитомегаловирус болсын, қай түрі болса да балаға берілді. Балаңыз туылған кезде какой-то дефекттермен туылды, ДЦП болды дейік, ладно, ауыр түрін айтқан күннің өзінде. Немесе пороктар бар, бала салмақ қоспайды, сарғышты ұзақ уақытқа сақталып жатыр. Осы белгілер болатын болса, бұлардың да шешімі бар. Енді сіз осы внутриутробный инфекцияны емдеу арқылы ДЦП-дан толық құтылып кетесіз деп біз сізге уәде бермейміз. Бірақ сол ДЦП-мен күресуге, баладағы жалпы гиперкинездерді, аяқ қолындағы тырысуларды, немесе сарғыштықты, жүректің мүмкіндігінше 1 жасқа дейін бітеліп кетуіне сіз осы инфекцияны, вирусты емдеу арқылы жағдай жасайсыз. Сол себепті бұл тақырыпты сіздерге кеңінен ашқым кеп, бүгін YouTube каналыма салып отқанның бірден-бір себебі осы. Қазіргі уақытта жалпы аналар көп естіп жатыр. Себебі біз дәрігерлер, біз өзіміз сіздерге мүмкіндігінше информацияны көп бергіміз келеді. Цитомегаловирусқа дополнительно обследование жасаймыз. Қарапайым қарап тұрсақ, осыдан 5-6 жыл бұрында біз цитомегаловирусқа көптеген дәрігерлер ешқандай кеңес, ешқандай ұсыныс, лабораториялық зерттеу тағайындамайтын. Ал қазіргі уақытта не үшін біз барлығымыз оны тағайындап, оны зерттеп, толыққанды тереңірек өзіміз ізденіп, аналарға жеткізгіміз келіп жатыр. Себебі қазіргі уақытта мына адамдардың, балалардың, ересек адам болсын, жүкті әйел болсын, барлығының иммундық жүйесі төмен. Оның бірден-бір себебі 20-21 жылдар өткен ковид пандемиясы. Яғни ковидті переносить еткен адамның иммунитеті дұрыс жұмыс жасамайды. Ол өз кезегінде балаға также әсер етеді. Баланың иммунитеті жоқ, ересек адамның иммунитеті жоқ. Получается, осындай внутриутробный инфекциялар көбейіп кетті. Салыстырмалы қазіргі уақытта энцефалиттерде, панэнцефалиттерде, менингиттерде, түрлі эпилептический, яғни судорога ұстайтын балалар да көбейіп кетті. Неге? Себебі осы инфекцияның барлығы балаларға әсер етіп жатыр. Ол получается уже өз кезегінде бала орталық жүйке жүйесінен бастап зақымданып жатыр. Ішкі ағзалар, бауыр кетіп жатыр, өкпе кетіп жатыр, почки дұрыс жұмыс жасамайды, түрлі образованиялар организмде, онкологияда мысалы көбейіп бара жатыр. Барлығына осы нәрсе алып келіп соқтыруы мүмкін. Сіз толық диагностика өтіп, мүмкіндігінше осыны емдеткеніңіз жөн. Маған жалпы практикамда да қанша балалар келеді. 1 ай бойы, 1,5 ай бойы, 2 ай бойы температура жететін балалар бар. Мүлдем салмақ қоспайтын балалар бар. Одан басқа мысалға жиі ауырып қала беретін балалар, сарғыштығы кетпеген балалар. Оның барлығын түбін зерттеп келгенде осы инфекциялардың біреуі шығады. Оны біз толық анықтап, ары қарай емдейміз. Егер сізде сұрақ болатын болса, осы инфекцияға байланысты, именно сіздегі баладағы түрлі неврологиялық симптоматикаға байланысты сұрақ болса, төменде описанияда номерді қалдырамыз. Хабарласып, толық ақпарат алуыңызға мүмкіндігіңіз бар. Емнің барысын, зерттеу нәтижелерінің барлығын, қандай нәрсе алу керек, не істеу керек, барлығын түсіндіреміз консультация барысында. Біздің клиника Шымкент қаласы Нұрсат 126 мекенжайында орналасқан. Келу арқылы өзімнен тікелей консультация алып, емді толыққанды аяғына дейін жеткізуге сізде это возможность. Сол себепті ұрпақты дұрыс тәрбиелейік, дұрыс сау ұрпақ тәрбиелейік, бұның барлығын зерттеп, балаға дұрыс қарайық. Төмендегі номерге хабарлассаңыз болады, сұрағыңызды комментарийге қалдырыңыздар.